мисалы Ерлан Карин бастаган, Ашымбаев коштаган, Кошанов артына лескен топ бармай койган чыгат. Мен ойлойм, соларда сол камдастардын алдындагы сүйлөйтүндөй бет жок. Мүмкүн сол жыйынга Нуртай Абыкаев баргандан кийин Токоев болмайды деген сөз. Энди бир лайыкты адамга берүү керек башкаратын. Сизде кос азаматтык бар го? Сондай бир жагдай боло калат болсо, четтен бир казак артып келсе, бирок артык атамыз го. Кайрылуу күн курметтүү көрөрмөндөр. Бүгүн биз өткөн аптада Ринат Зайытовго катышты көп дау болду. Ринат Зайытовдун сухбатына байланыштуу, видеосуна байланыштуу. Туура сол дау болуп жаткан кезде Астанада бир үлкөн жыйналыс өттү. Сол жыйналыс коомдун назарынан калып калды. Осу тагырыпка биз кайта айланып келип отурмуз. Студиянын бүгүнкү конагы бурун оралмандар, кийинен кандастар маселесин көтөрүп жүргөн Аут Бакыйбек. Абайке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Калыңыз калай? Руслан мырза, амансыз ба? Жайын сөзүм басында айттым го, жаңагы өткөн аптадагы шетелден келген өзүбүздүн кандастардын маселеси. Энди конактар кетти. Энди казакча айтканда өзүбүз отуруп чай ичейик, өзүбүз отуруп аңгимелешейик. Өтө дурус. Рахмет сизге көңүл бөлүп осуган мен деп чакырганыңызга. Бул тагырыпты козгойдун тагы бир себеп болуп тур, өйткөнү бүгүн мемлекет башчысы Касым Жомарт Токоев Кытайда жүр. Кытайга сапарлап барды. Энди Кытайда казактар маселеси бар деген сыякты. Энди аңгемебизди Астанада өткөн отандаштар форумунан баштасак. Энди булай жакшы жылы лебиздер айтылды. Келген адам эми жамандамасы түшүнүктү. Ата журтка келген жакшы лебиз айтат, жакшы пикир айтат. Бирок сиздин оюңузда осу форумда айтылмай калган аңгеме барбы? Жана эмне айтылуу керек эди? Мен биринчи осу форумду уюмдаштырып өткүзгөн мына сырткы иштер министрлигинин курамында ошол сырткы иштер министрине карайтын отандаштар кору го. Алдымен соларга рахмет айткым келет осундай форум өткүзгөн үчүн. Негизи көчө коюу маселесинде менин көңүлүмө жага бербейтин нерселер көп. Өзүңүз билесиз, көп сынайм депутаттарды да, өкмөттү да, президенттин аппаратында, кеңешинде деген сыяктуу жагы. Соңгу кезде типтен кыйындап кеткенге байланыштуу бир аз ачтаччы сөздөр айттым, бирок мен осу форум тууралуу өтө жакшы пикирдемин. Форумдун өз басы тууралуу уюмдаштырган жайгы отурдаштар корунун ужуму го, Абзал Сапарбекулу баштаган форум жакшы убакытта чакырылды, бир керек кезде. Сосун әлемдин 40 астам элден чакырыпты, 200 тарта конак келди, жакшылап күтүп алып көтөргөн такырыбы да керемет болду. Бул жагынан алып айтканда мен жайгы отандаштар корунда эч кандай айтатын пикирим жок, тек гана рахмет айтам. Ал энди бул үлкөн мемлекеттик деңгээлде, министрлик деңгээлде ашылып жаткан форум болгондон кийин, өткөрүлүп жаткан форум болгондон кийин буга кузурлу министрликтер келүү керек эле. Мен сол жагына кардым ашып отур. Бул энди Абзал Сапарбекулдун немесе отандаштар корунун күнөсү эмес. Алар чакырган болуу мүмкүн міндет түрдө. Эң биринчи кезекте Эмгек жана Калыкты Әлеуметтик Коргоо министрлиги келүү керек эди, министр келүү керек эди. Сосун Ички иштер министри келүү керек, сосун сырткы иштер министри келүү керек эди. Керек болсо мен энди усунуш жасадым, президенттин деңгээлде өссө деп. Энди президенттин жагы кестеси тыгыз болсо, мемлекеттик кеңеш келсе де, Эрлан Карин келсе де болатын эди. Бирок алардын эч кайсы келген жок. Эч кайсы келген жок. Мемлекеттик кеңешине алып келмек деп ойлойсуз. Энди калай деген мен булай айтканда казыркы казак маселеси менен айланышып жүргөн сол киши го энди. Казак мемлекеттик кеңеши менен айланышып жүргөн саясий реформанын башында турган сол киши, мисалы президент тапшырды го, Церип тапшырды саясий реформа жасау, конституцияга жобасын жасау тапшырган жигит келүү керек эди. Казак маселеси менен төрүнө Алаш Орданын көсөмдөрүнүн портретин илип коюп отурган жигитти биз сол әлемдин 40 шакты элинде тентиреп жүргөн казактардын алдынан көрсөк төбөбүз көккө жетет деди. Бирок өкүнүчкө орай келген жок. Неге экени тууралуу мен айтам азыр. Энди билесиз, көчө коюунун тагдыры өтө буралаң жолдорду басып келе жатыр. Улуу көчтүн Назарбаев кезинде де кыйын болду. Мисалы 2013 жылы 4 жылга азаматтык бермейтин заң кабылданып кетти. Бирок туңуш президенттин аралашуусу менен кайтадан калпына келтирилди. Содон баштап өзүбүз араласып жүрмүз. Ал энди экинчи президент келди, Касым Жомарт Кемелұлы Токоев. Бекер абалы дешик, ол киши сол президент болгон күндөн баштап отуруп менин каперимде деп осо көчүгөн тууралуу 6-7 рет
жаңағы қайырылып еске алып мысалы тапсырмалар берді немесе нұсқаулар берді сосын жалпы көштің концепциясын бекітіп берді Қасым Жомарт Тоқаев шеттегі қандастар ешқашан біздің қаперімізден қалмайды оларды ата жұртқа көшіріп алу біздің қасиетті парызымыз деді енді осыдан артық сөздің керегі жоқ болды осы сөзге сыйғызып бәрін әдемілеп жасауға болады деді а бірақ сосын айтты ұлттық мүддені басшылыққа алуымыз керек деді президент мынау соңғы жолдауында бірақ сол деңгейде жүріп жатқан жоқ керісінше көші қон қиындап бара жатыр мен осы жерде айтатын едім жаңағы министрлер келу керек деймін ғой бұл бір екіншіден тағы бір келуге тиісті орган бар ол заң шығарушы орган осы көші қонның заңын қабылдайтын мысалы жаңағы екі палатамыз ғой мәжіліс сенат соның екеуінің төрағасы келсе де болатын еді тағы да айтайын қошанов пен әшімбаев келіп отырып сөз сөйлеп соларға тілек айтып өздерінің жасап жатқан дүниесін жарқыратып көрсету керек еді енді сіздің сұрағыңызға келейін құрметті Руслан мырза неге келмеді деп ойлайсыз ғой мемлекеттік кеңесшіміз екі спикері бар үш министрлік бар мен ойлаймын соларда сол қандастардың алдында келіп сөйлейтіндей бет жоқ мына бет болу керек қой бірдеңке болу керек қой жарқыратып айтатын шеттен келетін қазақтарға кедергі жасаудан басқа ештеңке жасап жатқан жоқ олар мейлі заң шығарушы орган болсын мейлі президентіміздің әкімшілігі болсын мейлі министрлік болсын бір дұрыс заң жасап жатқан жоқ мен сізге мынандай бір нақтылы мысалмен айтып берейін біреусін мысалы осы мамыр айында ғой деймін көші қон заңына жаңа тұжырымдамаға сай өзгертулер толықтырулар енгізді сонда мынандай норманы енгізіп қойыпты 20-шы бап қандас мәртебесін беруден және ұзартудан немесе қандастарды қабылдаудың өңірлік квотасына енгізуден бас тартатын негіздер дейді соның бесіншісін де айтады қандастарды аумақтық әкімшілік бірлікте қабылдаудың өңірлік квотасының болмауы дейді өңірлік квота болмаса қандас мәртебесін бермейді екен а қандас мәртебесі болмаса ол азаматтық ала алмайды деген сөз ал өңірлік квота қанша мысалы 2023 жылы 1925 адамға өңірлік квота бөлінген шеттен көшіп келетін қазақтарға ал қазіргі қазан айының біріне шейін 16400 адам кепті 16400 а қалған сонда қазақстан республикасының азаматтығын алмайды деген сөз сен өңірлік квота жоқ дейді онда берілмейді мына заң бойынша екінші бөлімді айтады немесе дейді этникалық қазақтың қоныстандыру үшін ұсынған аумақтық әкімшілік бірліктен бас тарту дейді сен пәлен жерге барасың бармасаң қандас куәлігін бермейміз деген сөз бұл а онда бұл не бұл бірінші конвенцияға қарсы қайшы екінші біздің ата заңымызға жүріп тұру еркіндігі бар ғой мемлекеттің ішінде соған қайшы көрдіңіз ба мынау үкімет айқындаған өңірлерге қоныстандыруды желеуетіп алланың берген сосын жаңағы декларациямен бекітілген сосын ата заңымызбен бекітілген біздің қандастарымыздың құқығын шектейтін заң қабылдап қойып отыр көрдіңіз ба сондықтан мен таң қалып жатырмын президент айтады сіздің айтқан президент айтады біз барлық жағдайда сіз айтып отырған сіз айтып отырған мәселені түсініп отырмын бірақ бұл жерде екінші бір бар ғой мысалы қандас мәртебесін алғаннан кейін азаматтық мәртебесін алып алғаннан кейін ол келген бауырларымыз кез келген елді мекенге көшіп кете алады ғой бұл жерде жаңағы квотаның шектеулілігі ғана ғой мысалы сол шектеулі қарау керек қой сен квотаға байланысты сен ана келген қазақтардың этникалық қазақтардың құқығын шектеуге ешқандай қақысы жоқ олардың құқығын енді құқықтық мемлекет құрып жатырмыз ғой иә енді өткен аптада енді сөз айтпайын президент айтады да жаңағы президент айтады барлық жағдай жасалды дейді ал сонда мына ол кісіге солай ақпарат барып отыр ғой енді көрдіңіз бе сонда үкімет кімді алдап отыр мына жақта қандастарды ма жоқ әлде президентті алдап отыр ма көрдіңіз бе мен осыған таң қалып жатырмын былайша айтқанда шок болдым дейді ғой өткен аптада өткен сол отандастар форумында шетелден келген қандастар ортасында осы мәселе айтылды ма енді мен білмедім мысалы маған сөз берсе мен осы мәселені айтатын едім өзім ұмсынып сөзге жазылған жоқпын олар да жазбапты олардың негізгі мақсаты сол шетелде тұратын жаңағы әлемнің 40-тан астам елінде тұратын біздің қандастарымыз келіп өзіндердің проблемасын өздері айтсын деген болу керек сондай екен да мен шығып сөйлеген адамдардың сөздерін тыңдадым мысалы моңғолиядан келген қандасымыз бәкей ма бәкей деген ағамыз өте керемет ұсыныстар айтты мысалы ұлттық құрылтай бар ғой соның құрамына шетелдегі қазақтардан да өкіл қоссындар деді мынау шығыс қазақстан мен қазақстан арасында жолды ашу керек біз ресейден айланып өтпеуіміз керек деген ұсыныс айтты
Сондай сондай керемет. А, баян өлгөйдөн бала бакча ашып берүү тууралуу усунуштар айтты. Сосын Өзбекстандан келген кандасыбыз бир жаш жигит сөйлөдү. Ал да керемет усунуштар айтты. Бирок сонун тыңдайды кулак болгон жок кой. Сону аткаратын кузурлуу мекеменин органдар башчылар болгон жок кой жагы. Айтты ол энди отурду. Сиз кай жерде жүрсөңүз да, кай мүнбеде турсаңыз да, кай арнага барып сухбат берсеңиз да, ошо кандастарды көчүрүп алуу маселесин айтып жүрсүз. Бирок кийинки кезде, мисалы Монголиядан болсун, болмаса Кытайдан болсун, бир жаштардын Казакстанга бир келүүгө деген бир кызыгуучулугу жок сыяктуу көрүнөт. Өткөндө мисалы мурун аким болгон, журналист болгон, азыр баспа иши менен айланышкан Чыңгыз Мукан акимдин орун басары болгон. Сол жигит бир кызык пикир айтты. Мисалы Кытайдагы казак жаштары Казакстан мүлдөм кызыктырмайт деп айтты. Өйткөнү бул жерде бәсеке жок, бул жерде алпауыт компаниялар жок, билим алатын, шарыктайтын, өсөтүн мүмкүндүк жок деп айтты. Сурайын дегеним, жалпы Казакстанга кызыгып отурган жаш кандастарыбыз бар мы? Мен Шыңгыстың ол сөзімен мүлде келіспейтін едім. Біз енді солардың арасында жүрміз ғой. Әрбір келген қазақтың, он қазақтың біреуі немесе екеуі, үшеуі менімен хабарласады. Бәрі келген қазақ. Сонда жағдайлар сұрап жатармыз. Менше ұшарға қанаты жоқ болып отыр. Мысалы Қытайда қазақтарды алатын болсақ, саяси жағдай өте қиын. Олар Қазақстан деген сөздің айтудың өзі олар үшін бір бәле болып жабысуы мүмкін. Сондықтан мүмкін өзінің үкіметіне, бірден жаңағы басшыларына айтуу бәледен құтылу үшін Қазақстанның жағын жамандап қойып, осылай-осылай бір тырнақшаның ішінде бір әңгімелер айтатып қалатын болуы мүмкін. Соны Шыңғыс мырза естіп қалған болуы мүмкін, мен солай ойлаймын. Ал енді сіз қараңыз, Үрімшідегі консулдық қызметке әзір 3000-4000 адам кезекте тұр. 3000-4000 адам Қазақстанға келеміз деп виза ала алмай тұр. А бұл нені көрсетеді? Қазақстанға деген сұраныстың бар екенін көрсетеді. Виза ала алмай өткенде шу болды ғой, білесіз ба? Біз осы өткенде шілде айында Монғолияға барып келдік, жаңағы отандастар қорының ұйымдастырған делегациясымен. Сонда байқадық, ол жақтан да 500 отбасыдай көшкелі отырғанын естідік сол жерден. Жастармен сөйлестік, бәрінің келгісі келеді. Бірақ солардың бірақ нәрсе бар қорқынышты. Біздің мынау құжаттану мәселесіндегі қитұрқылықтарға жаңағы қағазбастылыққа тағы да кері кеткен жаңағы күтуу 35 күн деген сияқты мәселелер олардың Қазақстанға деген бір ынтасын басып тұрған секілді. Сол жағынан қауіптенеді екен. Әйтпесе басқа былай бір Қазақстаннан жерініп тұрған қазақты мен көрген жоқпын, шынымды айтайын. Сіз жаңа енді Ерлан Қариннен бастап, сосын біраз министрлерді айттыңыз, Әшімбаевты айттыңыз, сенат спикері, сосын жаңағы мәжіліс спикері Қошановты айттыңыз, осы жиынға келмеді деп. Бізде былай қарағанда түрлі форумдар негізі көп жағдайда мемлекеттің ақшасына өтеді ғой. Осы отандастар қорының мен байқауымша осы соңғы форумы Астанада өткен жеке демеушілердің ақшасымен өткен сияқты. Мен енді ол жағын білген жоқпын, бірақ бір білетінім сол отандастар қорына берілетін қаражат өзі тапшы, соншалық бір көп қаражат беріп жатқан жоқ. Ары кеткенде бір 600-700 миллион теңге берілетін болуы мүмкін. Бірақ әйтеуір септеп солар жұмыс істеп жатқанына қуанамын менше. Қазір біз баяғыда өзім сын айтамын, осы шетелге барып концерт қойғанның не қажеті бар, немене қыдырып кіші құрылтай дейтін. Сөйтсем бұл өте керекті нәрсе екен. Өз көзіммен көргеннен кейін енді оны мойындауға тура келді. Қазір шетте қазақтар Қазақстан туралы Қазақстаннан барған адамдармен кездесудің өзі қиын болып қалған. Мысалы Монғолияның өзінде де солай болып қалғанша, олар етек жеңін жиып алған ғой жаңағы саясаты. Бәрі моңғол тілінде сөйлейді. Сонда концерт апарса сол концертке келеді екен. Сол арасында шығып сөйлеп біздің барған сыйлықтарын, наградаларын таратып, ол да бір тәсіл екен халықты жинаудың. Әйтпесе бәрі билігінен кішкене тартынады екен. Ресейде де солай, Қытайда мүлде бара алмай жатыр. Ал енді жаңа қаражатқа келсек, мен айтар едім, отандастар қорына қаражатты көптеп беру керек. Ол шетелге барып мынандай отаны бар екенін, мемлекеті бар екенін көрсетіп тұру керек. Өткенде Монғолияға барғанда бір нәрсе бізді қатты әсерлендірді. Ресеймен айланып қайтып қайтқанда соның бәріне президент құттықтауын жіберіп, сол жердегі сол диаспора өкілінің көсемдері бар ғой, тұлғалары, соның бәріне награда берді түрлі түрлі. Сол нәрсе өте керек екен. Сол бізді қатты әсерлендірді. Анау қандастардың да еңсесі көтеріліп, мына жақта үлкен отаны бар екенін білдіріп қайтудың өзі қазір үлкен жетістік болып есептелінетін болып қалды.
Мен сұрай деп отырған мүмкін сол отандастар хоры өткізген жаңа өздерінің ақшасына болмаса демеушілердің ақшасына өткізген былай айтқанда жеке форум болғаннан кейін мүмкін біздегі мемлекеттік чиновниктер бармаған шығар ол жерге. Мен енді ол жағына не айта аламын? Былай да біз ұлт қой енді қазақ, одан басқа несі бар? Осы шетте қазақтардың президенті айтты ғой, жалғыз ғана отаны бар ол Қазақстан дейді. Соны сол жердегі отырған жігіттер дайындады ғой енді сол жазғанда мысалы. Сол мен Тоқаев соны өзі нұсқау берген шығар әрине, осылай жазыңдар деп. Соны қолымен жазып отырған жігіт енді ары болса, намысы болса солар енді келуге тиісті ғой солар. Осы көші-қонды сөйтіп шетке қағатын жөні жоқ еді, мен солай ойлаймын да. Мынау Палестина мен жаңағы Израиль соғысып жатыр ғой. Мысалы еврейлер иә жоқ жерде мемлекет құрды. Әлемдегі бізден саны қанша? Әлемдегі халық санының 0.25% ғана ұстайтын еврейлер біреудің жерінде тарасып жатыр. А біз ше? Біз өзіміздің азғантай қазағымыздың басын қоса алмай жүрміз. Және үлкен үлкен әңгіме айтамыз. Жаңа Қазақстан құрамыз, тағы не де? Әлемде Орта Азияда көшбасшы дейді. Әй, алдымен өзіңнің қазағыңды дұрыстап бір басын қосып алшы. Соның жолын тартпай деген әңгімені айтқым келеді мен. Сондықтан сондықтан бізде бұл жағы ұлттық мәселе деген бізде ұлттық идеология деген үшін нөлге жақындап кетті. Нөл демей ақ қояйын мен сізге айтайын. Жігіттер ойлану керек. Анау президенттің айналасында жүрген. Президент тағы да қайталап айтамын. Айтты. Ұлттық мүдде бірінші орында тұру керек. Демографияны ескеруіміз керек. Ол біздің қасиетті парызымыз дегеннен кейін енді басқа сөздің керегі жоқ шамалы. Басқа сөз айтуымыз қажет емес деп есептеймін мен. Екінші мәселе, жаңа мүмкін осы отандастар қорының мәселе формасында шығар, осы бізде дүниежүзілік қазақтар қауымдастығы бар. Одан кейінгі жылдары жаңа отандастар қоры ашылды. Екеуінің бір айырмашылығы бар ма осы? Бір мәселеде екі қор не үшін қажет осы? Жоқ, жоқ, әрине. Отандастар қоры қоғамдық ұйым. Мемлекеттік емес ұйым былайша айтқанда. А, не, жоқ, ана қауымдастық, дүниежүзілік қазақтар қауымдастығы. А, отандастар қоры акционерлік қоғам ол. Яғни мемлекеттік ұйым, мемлекеттің сыртқы істер министрлігіне қарайтын ресми ұйым. Сондықтан мен айтатын едім, екеуі де қажет деп. Отандастар қорына қарағанда анау қауымдастықтың мүмкіндігі қоғамдық ұйым болғаннан кейін кішкене кеңірек айтатын әңгімелер айтуға, ұсыныстар беруге. Бірақ өкінішке орай Зауытбек Қауысбекұлы келгеннен кейін бұл қауымдастықты осы жер қылды. Жоқ қылды деп айтуға болады. Енді бір қызығын айтайын да, 17-ші жылы қазақтар қауымдастығын жоқ қылды деп отырсыз ғой. Жоқ қылды ғой, жоқ қазір. Не істеп жатқанын ешкім білмейді, қандастармен араласпайды, ешбір мәселесіне назар аудармайды. Мысалы, заңдар қабылданып жатқанда барып отырып ұсыныстар беруіне мүмкіндігі бар. Жоқ, ондай нәрсені көрген жоқпыз. Енді қараңыз. 2017 жылы 5-ші сия құрылтай ашылды ғой, жаңағы дүниежүзі қазақтарының. 2022 жылы кезекті құрылтай ашылу керек еді, 5 жылда бір рет. Төрағасы ауысу керек еді. Міне сұрақ өтіп кетті. 23 жылымыз бітіп бара жатыр міне. Шамалы бір екі ай ғана қалды, иә. Ә, соны сол туралы қат жазды. Төраға деп отырғаныңыз? Жаңағы төрағаның бірінші орынбасары. Зауытбек Қауысбек. Тұрысбек. Ал ана ресми төрағасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев. Әлі сол кісі де ма, жоқ Тоқаев та ма, мен ол жағын білмеймін соны. Мен сол мәселе туралы мысалы Ерлан Қарин атына хат жаздым. Үнсіз жоқ енді. Сонда бір осындай осы көші-қонға қатысты мәселеге келгенде неге екенін білмеймін. Сол мемлекеттік кеңесші жоқ. Сайттар дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының сайтын ашып қарап біраз іздендім, бірақ ол сайт ашылмады. Дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының сайты деп іздесеңіз жаңа отандастар қоры шығады. Соған қарағанда олар сайттарын жауып тастаған болу керек, бірақ интернеттегі ақпаратқа қарағанда қауымдастықтың төрағасы әлі де Нұрсұлтан Назарбаев. Иә. Енді сіздің ойыңызда төраға кім болу керек? Оған мысалы Назарбаев әлі қала беру керек па, жоқ әлде мемлекет басшысы болғаннан кейін Тоқаев бару керек па? Мен енді былай айтатын едім. Дүниежүзілік қазақтар қауымдастығы бұл үлкен бренд ұйым. Осы қандастарға үшін өте үлкен жұмыстар жасаған баяғыда Қалдарбектің тұсында. Мамашев келгеннен кейін құртты ғой, содан басталды өзі. Енді айтайын деген былай. Соның осыған дейін 5 құрылтай ашылды. Соған бесеуіне мысалы 2 империядан өкілдер келеді. Біреуі ресейден, біреуі қытайдан. А қытайдан келетін өкілдерді ана Пекин бекітеді. Көрдіңіз ба? Ресейден келіп бір апайымыз сөйледі, қазақ мектебі жабылғалы жатыр. Ертесі соған Путин телефон соққан. Сондай мәртебелі ұйым болатын. Сондай беделді ұйым болатын.
Her kurultayga tunguş prezident gelip söyleyip bayandama yasap tarihi şeşimdir kabıldaydın. Gördünüz mü? Tarihi şeşimdir. Al yani sol kavimdastıkta hazır jermen jeksen kılıp jok kıldı mına başsa. Men endi Zavutbek Kavusbek ülken adam koy. Memlekettik ülken lavazımlarda bolgan bedeli bar aytıp olsun şeşüge bolat ded. Üy salam dey ma, aul kuram dey ma. Oşum kuk bitti. Al yani soğan nege biliktin nazar aldırmaya oturganda menin aklım jetpey otur. Менче болганда я туңгуш президент болсо энди о кисо баардык лавазымдардын баарын тапшырды, кайтарып алып жатырбыз. Бул уюмду да берүү керек эди. Ал энди Касым Жомарт Кемелұлы Токаев онун төрагасы боло ма, болмой ма, ону мен билмейм. Мисалы партиядан кетип калды. Одо коомдук уюмдардын баарынын төрагасы болмайтын болсо, онда Токаев болмайды деген сөз. Энди бир ылайыкты адамга берүү керек башкаратын. Жастау, жигери бар, дипломатиялык жаягы билими бар жигиттер болсо алып кетет ары карай. Несі қиын оның? Жақсы. Отандастар қорының өткен форумына мен естуімше Назарбаевтың баяғы серігі кезінде сенатты басқарған жаңағы саясатта бір сұр кардинал аталған Нұртай Әбіқайып барды деп естідім. Барды, келді, амандастық. Бірге отырып фотоға түстік. Қал жағдайын сұрадық. Иә, отандастар қорының үш жерде айтсам мақтаншақтықты болып қалатын шығар енді. Отандастар қорының курулууна белгилүү дарежеде өзүмдүн ыкпалым болду энди 11-нчи жылдан баштап көтөрүп. Сол 17-нчи жылгы курултайда туңгуш президент чечим чыгарды го отандаштар корун куруу тууралуу. Сосун энди төрага болуп сол Нуртай Абыкаев келди. Бекиров ал дешик ол киши осу кордун ирге тасын калап берди. Кадимги жакшылап отуруп калап берди. Сол кишинин беделинен болуу керек мынау Болат Өтөмүратов сыяктуу жаңағы қаржылы жігіттер кәдімгідей қомақты ақша құйды отандастар қорына. Мен соны жақсы білемін. Ал енді ол кісі ауысып орнына Абзал Сапарбекұлы келді. Сондықтан олар енді сол қордың тұңғыш президент ретінде сыйлап шақырған болу керек жаңағы мына кім Абзал Сапарбекұлы қазіргі президенті. Ал соның сөзін жерге тастамай сол қандастардың алдында мен сол кісінің жарқырап келгенін ел қаумалап суретке түсіп амандасып жатты. Мен де барып рахмет айтып жағдайын сұрадым. Шынды айтқанда отандастар қорының тұңғыш президенті ретінде сол кісі жарқырап келгеніне мен қуандым. Шынын айтайын, Нұртай Әбіқаевтың мүмкін сол жиынға Нұртай Әбіқаев барғаннан кейін болмаса баратынын біліп, мысалы Ерлан Қарин бастаған, Әшімбаев қоштаған, Қошанов артына ілескен топ бармай қойған шығар. Ол жағын енді мен білмедім. Ол жағын білмедім. Оларды енді кімді шақырып кімді қоятынына мен араласпаймын ғой отандастар қорының. Мүмкін ол да болатын шығар. А бірақ енді ол білмеймін ондай әңгіме. А сіз енді түсініп жатырмын. Ескі биліктің адамдарынан былай секіріп кеткендерді айтып жатсыз ғой. Енді қалай айтуға болады енді? Мысалы жаңа сіз айтқаннан кейін кішкене бір логика іздеп отырмын да енді алыстан әр елден жаңағы зиялы деген қазақтың сөзін ұстайтын әр елден келіп жатқанда мысалы енді үй иесі ретінде президент бармаса, премьер бармаса, спикерлер бармаса, мемлекеттік кеңесші бармаса, сонда олар кіммен сөйлесті, қалай жолықты, елден қандай көңіл күйде кетті деген мәселеге ойланып отырмын да. Енді президент әкімшілігінің немесе Ерлан Қарынның бәрі қолында тұр ғой. Ана жиналысқа біз барамыз, Әбіқайып шақырмай ақ қой деп олардың қолынан келеді ғой мысалы. Мәселе ол емес деп ойлаймын. Мәселе тағы қайталап айтамын, қандастардың алдында, дүниежүзінде қазақтардың алдында біздің атқарушы биліктің жаңағы мемлекеттік кеңесшінің заң шығарушы органның төрағаларының бараты мынау болмай тұр ғой. 500-дік ештеңкесі жоқ болып тұр ғой. Кедергі жасап қойып кеше мысалы Қытаймен келісімді қабылдап жіберді. Екі палата бір қараған жоқ кәдімгі өте қауіпті келісім жасады. Мысалы ақпарат беретін азаматтардың ақпаратын тұрады. Соған да біреулер шығып бірдеңе айтып қоя ма деп енді артық қуыс қой. Сол үшін келмеді деп ойлаймын мен 100% осылай. Әбіқайыппен қатысы жоқ. Иә. Осы қисыныңызға салсақ егер онда сол отандастар қорында айту кез келген айтатын еді мысалы шақырмай ақ қойыңдар олар керек емес оны не істейсіңдер деп Астанаға мысалы жаңағы форум өткізбей қоюға тапсырма беретіндей жағдайы бар еді. Былай қарап тұрсаңыз енді қазақ билігі бір шеттегі қазақтарға айқара құшағын ашып тұр. Екінші жағынан қарасаңыз бір қабағын түйіп қабылдамай отырған әсер қалдырады. Менде бір осы енді осы жақсы болсын жаман болсын 15 жыл осы саясатпен айналысып келе жатырмын ғой. Руслан өзіңіз жақсы білесіз қаншама адаммен кезігіп әңгімелесеміз.
соңғы кезде бір үлкен қарсылық бар, бір күш бар. Оның кім жағынан екенін білмеймін. Мүмкін шетелден ба деп ойлайсың да? Бір қарсылық бар. Мүмкін сыртқы күштер ма деп ойлайсың кейде. Сыртқы күштер. Бізге енді Қазақстанға сыртқы күштердің ықпалы күшті ғой, білесіз енді. Ашып айтпай қояйық бұл жерде. Сосын іштен бар екені тағы ол даусыз. Егер сыртқы күштер болса бір әдісін, амалын табуға болады ғой мысалы. А соншалық қастарсық болатындай қазақ пен қазақты бір-бірінен бөлетін немесе біріне бірін қарсы қоятындай не көрді, не жетпей жатыр. Азғантай ғана қазақпыз ғой. 30 жыл болды, әлі 20 миллионға жете алмай жатырмыз. Соншалық біз бір қазаққа тойып кететіндей мемлекет емеспіз ғой. Қазаққа қазақтан басқа ешкімнің жаны ашымайды деп бәрі айтып жатады. Ертең Құдай оның бетін дарып қаласын. Мен тағы да айтамын, үнемі айтып жатырмын. Соғыс болып жатыр міне, іргемізде соғыс болып жатыр. Ертең Құдай оның бетін дарысын тағы қайталап айтамын. Сондай бір жағдай бола қалатын болса, шеттен бір қазақ артық келсе, бір оқты артық атамыз ғой. Бір оқты артық атамыз ғой. Енді осындай сөзді айтудың қажеті бар ма, жоқ па деп айтуға тура келеді. Енді соғыстан Құдай сақтасын. Әрине, Құдай сақтасын. Иә. Осы аптаның енді ең басты жаңалығы, өзіңіз біліп отырсыз, бүгін Қазақстан президенті Қытайда жүр. Былай сапарының барысына қарағанда өте үлкен келісімшарттарға, өте бір ауқымды мәселелер бойынша келіссөзге келіп отыр. Сосын Қытай үкіметі, Қытай билігі кез келген жағдайда, жаңа одақ болсын, одақтың құрамында болмасын, Қазақстанның тәуелсіздігін сақтауға дайынбыз дегендей тағы да сондай бір мәлімдеме жасапты. Енді былай айтқанда, ол жақта сіздің туған жеріңіз бар. Ол жақтағы ел осы Қазақстан президентінің Қытайға сапары жайын қалай қабылдап отыр деп ойлайсыз? Мен енді президенттің сапарын мен шешпеймін ғой. Кез келген елге барады, келісімдер жүргізіп жатады. Иә, бүгін айтқан мен естіген жоқпын, сізден естіп отырмын. Осыған дейін де Қытай айтқан Қазақстанның тәуелсіздігіне біз кепіл боламыз деп. Сол кепіл боламын деген мемлекеттің біреуі Ресей еді мысалы, Украинаға. Не істеп жатқанын білесіз. Сондықтан тәуелсіздікті сеніп біреуге тапсырып қою, оның амандығын, мен оны түсінбеймін шын айтқанда. Әйтеуір Құдай оның бетін дарысын, тігерге тұяқ қалғанша қазақ қана күреседі деп ойлаймын өз тәуелсіздік үшін. Осыдан бұрын 3 ғасыр күресіп келді ғой. 3 ғасыр. Иә, бірақ енді тәуелсіздік тапсырып қойыпты дейтіндей не істеп жатыр сонда президент? Жоқ, енді жаңағы сөзіне қаратып айтып жатырмын да, Си Цзиньпиннің сөзіне қаратып айтып жатырмын ғой жаңағы. Біз соған енді иә, сол сөзге бола сол ойбай бізді Қытай қорғайды екен деп ойлап қалсақ, онда болды деген сөз ғой. Иә, біреуге тапсырып қояды деп. Бірақ енді Құдайға шүкір, президент енді өзінің мемлекетін біреуге тапсырып қойып қарап отырады дегенге мен келіспеймін. Енді дипломатияның сан қырлары бар ғой. Иә деп қойып басқа да бір шарттарды жасасып жатқан шығар, елімізге пайдалы. Ол жағынан менің толық хабарым жоқ, шынын айтайын деп сұрадым. Бірақ сіз өткенде осы Қытай мен Қазақстан арасында визасы жаңағы 30 күн емін-еркін жүруге қатысты. Сол кезде парламентте бір заң жобасы өтті, ол жаңа ақпарат алысу, екі мемлекеттің ақпарат алысу. Соған біраз жазбалар жаздыңыз, бірақ қарсылық көрсетіп жаттыңыз. Былай қарағанда ол ана визалық қарым қатынасты реттегенде кез келген ел бір бірімен қол қойысатын шарттар секілді көрінді маған. Сіздер андай бір жоқ жерде бір байбалам салғандай болған жоқсыздар ма? Жоқ, енді біз басымыздан өткен дүние ғой. Бұл жерде жарайды, қай мемлекетпен қандай келісімдер жасалмады дейсіз, жасалып жатыр ғой. Бұл келісімнің бір қиын тұсы бар да, оны парламентте депутаттар да білмейді, ешкім білмейді. Біз айтқаннан кейін барып есіне түсіп, кәдімгі сенат бір күнде екі жиналыс ашты. Бірі өзіммен, екіншісі кәдімгі министрліктің адамдарын шақырып отырып құзырлы. Бұл жерде мынандай бір нәрсе бар, ақпарат алмасу дейді ғой. Бұл жерде қос азаматтық деген әңгіме бар. 17 жылдан бері басталған Қытайдағы саяси қысымда қазақтарға таққан бір кінәсі Қытайдың қос азамат деген мәселені айтты және қос азаматтыққа бізді мәжбүрледі. Кәдімгі азаматтықтан шығармай осыған дейінгі өзінің заңына қолданыста тұрған қарсы жұмыс істеді Қытай. Біз соны біздің сыртқы істер министрі сол кездегі Мұхтар Тілеубердінің аузынан шықты осындай сөз. Мынау қандастарымыз қос азаматтық болып жүреді екен деген сияқты ақпаратты сол кісі айтты мысалы. Анау Қытайдың жағымен. Енді сіз қараңыз, иә, енді 30 жыл болды, иә, көші-қон енді заңдар болды ғой, үлкен саясат
2002 жылдан 2016 жылға дейін біз Қытайдың Қазақстанның азаматтығын алғанда азаматтығымызды, Қытай азаматтығын немесе Қытай паспортын көші-қон полициясына тапсырып келдік. Олар апарттағы Сыртқы істер министрлігіне жібертті. Сыртқы істер министрлігі Қытайға жіберді. Шынды айтқанда, о, қанша? 12 жылдан 16 жылға дейінгі, 2002 жылдан 16 жылға дейінгі аралықтағы пәленбай 100 мыңдаған адам, ол кезде көштің дүрілдеп тұрған кезі ғой. Біз Қытайдың азаматтығынан шықтық па, шықпадық па білмейміз шынды айтқанда. А менің күдігім мынау. Ертең Қытай, мынауың азаматтықтан шыққан жоқ, мынау Қытайдың азаматы, қос азамат десе, а Қазақстан не деп жауап берді? Соған ешкім жауап бере алған жоқ. Ешкім жауап бере алған жоқ. Сыртқы істеріміздің де өкілі келді, ішкі істеріміздің де өкілі келді, жауап бере алған жоқ. Менен осы ақпаратты көтергеннен кейін сенаторлар осы сұрақтарды қойып, қанша 3 сағат отырдық. Бір татымды жауап алды. Егер сондай жағдай туылса, бізді қорғап қалатын заң да жоқ болып шықты. Мысалы. Көрдіңіз ба? Оны өтіп кетті бәрі. Мен осы жеріне наразы болдым. Осыған байланысты шықтым, бай балам емес. Енді бір нәрсені айта кетейін. Сонда ықтималдық тұрғыдан алғанда сізде де қос азаматтық бар ғой? Мүмкін Қытай жасайым десе, қос азаматтық десе, қос азаматтық шыға келеміз кез келген уақытта. А қос азаматтық бізде танылмайды. Онда Қазақстан азаматтығын шығаруға тура келеді. Оны ешбір заңмен сіз қорғап қала алмайсыз. Енді осы жерде бір қызық әңгіме айтайын да. Мына WhatsApp желісінде маған анау да жібереді, мынау да жібереді. Абзал Құспан, депутат Абзал Құспан, кәсіби заңгер ғой. Соның дауысына ұқсайтын дауыс Иә. біреуге сөйлеп жатқан бір сөз келіп түсті менің Абзал Құспанның дауысына. Кейін интернетте Абзал Құспан деп салып қойыпты біреулер. Сол Абзал Құспан айтып жатыр. Осы келісімнің дейді, бірінші бабының екінші, үшінші тармағы болмаса, қалған жерінен ештеңе табуға болмайды дейді. Қалған жерінің бәрінде тұрған бір мәселе жоқ, қорқыныш жоқ дейді. Тек қана бірінші, екінші бабында. Иә. Бізде соған түсінікті сол бірінші екінші бабы жаңағы ақпарат береді дегенше соны айтады да сонда Иә. мен таңғалып жатқан мынау Абзал Құспан иә танымал заңгер кәсіби заңгермін деп атайды өзін үлкен делоларға үлкен істерге араласып жүр қазір депутат болды сонда заң қабылдағанда сонда мына екі бап болмаса мына жағында ештеңке жоқ деп қабылдауға бола ма бұл адам тағдырына қатысты мәселе ғой бұл екі мемлекет арасындағы нәрсе ғой сіз ойлаңызшы мен осыған Абзал Құспанның енді бір кезде жақын араластық осы не арқылы айтады мен құрметті Абзал Темірғалиев ей сонда осындай да деңгейде болсаңыз депутаттық болса онда біз жетіскен екенбіз мысалы мына бабында ғана бар екен басқа мына баптар ештеңке емес екен жақсы екен деген болмайды ғой заңда керек болса бір нүкте бір өтір заңның несін өзгертіп жібереді ғой жаңағы мазмұнын өзгертіп жіберіп адамның Иә. тағдырына нұқсан жеткізуі мүмкін ғой мен соған таңғалдым сосын айтады не олар талтаңдап жүре ме қос азаматтық деген болмау керек деп кәдімгі бір қандастардан бір 10 20 30 40 қос азаматтығы бар адамды қолымен ұстап алғандай сөйлеп отыр тексіні немене тепсініп оның қос азаматтығы бар ма сот шешеді бар ма жоқ па жоқ Қытай әдейі қысыменен соның қос азаматтық қылып жасап отыр ма мәжбүрлеп отыр ма дегенмен санасып жатқан ешкім жоқ жеке өзінің бір өштігі бар сияқты бір алынбай қалған бір кегі бар сияқты осындай айтып отырған сөзін оқып тыңдап мен таң қалдым егер соны сөйлеп жатқан Абзал Құспан болса шынымен де Алдағы уақытта қалай шешілу керек дейсіз енді? Сіздің ойыңызда қандай болу керек енді? менің үміттен гөрі күдігім басымырақ Руслан мысалы қаншама өтініштер жасап жатырмыз мен мысалы мамыр айында мынау мәжілістегі депутат жұмыс тобының жетекшісі Маграмов дегенге 20-дан астам ұсыныс бердім үші қиыры жоқ ешбір депутат жауапкершілік алғысы келмейді сенімен сөйлесіп осы мынау қандай нәрсе мына жұмыс тобына келші деп шақырған депутат жоқ баяғыда ескі жүйенің кезінде сол парламентте сол жұмыс тобының ішінде жүретінбіз мысалы Гүлнәр Сейтмағамбетова жұмыс тобының жетекшісі болып шақырып алып бізге түсіндірші біз енді кей жерін білмейміз ғой басымыздан өткен жоқ дейтін а қазіргі депутаттар өзім білем етігімді төрге іліммен жасап жатыр сиырдың өгіздің мұрнын жұдырықпен тескендей а ол ертең қандай нәтиже береді көреміз Жақсы, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге рахмет. жақсы аман болыңыз рахмет әлемдегі қазақтың бір ғана отаны бар ол Қазақстан сол